сәлеметсің бе, бірінші сынып оқушысы? Математика сабағына қош келдің. Бүгінгі сабақтың тақырыбы – жиын, бос жиын. Бүгінгі сабақтан заттар жиынын құрып салыстыруды, жиын элементтерін ажыратуды және бос жиынды анықтауды білетін боламыз. Балалар, сендер мұна суреттен қандай жиындарды көріп тұрсыңдар? Ия, ағаштар жиыны, ыдыстар жиыны және киімдер жиыны. Ал ақырғы жиынды қандай да бір жиын деп айталамыз ба? Онда элемент бар ма? Әлде бос па? Бұл бос жиын. Егер жиында бірде бір элемент болмаса, оны бос жиын деп атайды. Енді сендер үш бұрыш және дөңгелек пішіндерді көріп тұрсыңдар. Осы пішіндерден неше жиын құруға болады екен көрейікші. Ең бірінші геометриялық пішіндерді түстеріне қарай топтайық. Яғни қызыл түсті пішіндер жиыны және көк түсті пішіндер жиыны деп екі жиын шығардық. Енді пішіндері бойынша жиын құрып көрейік. Пішіндері бойынша бізде үш бұрыштар жиыны мен дөңгелектер жиыны пайда болды. Тағы да көлеміне қарай үлкен және кіші пішіндер жиыны деген жиын құруға болады екен. Бізде балалар бірнеше жиын шықты. Олай болса, жиын құру үшін заттарды әр түрлі белгілері бойынша жиынға топтастыруға болады екен. Мен сендерге қазір бірнеше жиын атаймын. Сендер сол жиында болатын элементтерді айтыңдар. Оқу құралдар жиыны, ойыншықтар жиыны, ағаштар жиыны, гүлдер жиыны. Оқу құралдар жиынына қалам, қарындаш, кітап, дәптерді қосуға болады. Ал ойыншықтар жиынына қуыршақ, машина, доп, жұмсақ аюды айтуымызға болады. Ағаштар жиынына өзіміз білетін емен, қайың, шырша, теректі айтамыз. Гүлдер жиынына бәйшешек, жауқазын, түймедақ, раушанды қосайық. Балалар, сендермен менің жауабым сәйкес келуі де, келмеуі де мүмкін. Бұл элементтермен ғана тоқталып қалмай, өз нұсқаларыңды да айтуға болады. Ал енді мына тапсырмаға мұқият қараймыз. Жиынға тиіс емес элементтерді тауып атаймыз. Бірінші жиынға күннің қатысы жоқ. Өйткені ол сары түспен, ал қалған элементтер жасыл түспен бейнеленген. Екінші жиында қуыршақ, машина, кітап зырылдауық тұр. Қайсы жиынға қатысты емес? Әрине кітап. Өйткені қалған элементтер ойыншықтар. Үшінші жиында 1, 6, 17, 3, 2, 9 сандары бар. 17 саны 2 таңбалы сан, сондықтан бұл жиынға қатысты емес. Өйткені 1, 6, 3, 2, 9 бір таңбалы сандар. Енді берілген суреттерден өзіміз жиын құрып көрейік. Ол жиындар жеміс жиыны, көкөніс жиыны және сусын жиыны болсын. Жауабымызды салыстырып көрейік. Біз тек екі жиын ғана құрастырдық. Ал сусындар жиынында элемент жоқ болғандықтан ол бос жиын болып табылады. Келесі тапсырмада осыған ұқсас. Яғни суретте берілген заттардан жаздық киім, аяқ киім және қыстық киімін жиі құрап көрейік. Бізде тек екі жиын ғана шықты. Жаздық және қыстық киім жиыны.
Ал аяқ киім жиынында елемен жоқ болғандықтан ол бос жиын болып қалады. Есімізде сақтайық. Элементі жоқ жиын бос жиын деп аталады. Сендерге мен тапсырма бергім келіп тұр. Тағамдар және киімдер жиынын элементтер толықтырыңдар. Бір жиынды бос жиын ретінде қалдырыңдар. Балалар, бүгінгі сабақта біз не білдік? Заттар жиынын құрып, салыстырдық. Жиын элементтерін ажырата білдік. Және бос жиын туралы білдік. Бағалау терезесіндегі смайликтерді таңдау арқылы бүгінгі сабақтан не үйренгендеріңді анықтай аласыңдар. Өз-өздеріңді әділ бағалайсыңдар деп ойлаймын. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар!